Кореяға келгеніме 2 айдан енді ғана асты. Мен көп нәрсені білмейтін шығармын, көп нәрсені көрмеген шығармын бұл жақта. Бірақ та бұл жаққа келу үшін сен нақты өзіңнің ойларыңмен келген дұрыс деп ойлаймын. Определенный цель қойып, өзіңнің мақсаттарыңа жеткеннен кейін, керек ақшаңды, керек суммаңды жинағаннан кейін бұл жақтан қайтқан дұрыс сияқты менің ойымша. Менің келгенім кеше, мен уже қайтқым келіп отыр. Мәселе ол Корея жаман, жұмысы қиын, басқа да жаңағы қиындықтардың кесірінен емес. Бұл жақта бәрі комфортты, ешкім ешкімнің шаруасы жоқ. Бәрі керемет десем де болады. Жұмыста аса қиын деген жұмысты мен әлі көрген жоқпын. Мүмкін ол поляда деп жұрттар айтуы мүмкін. Ол поляның да жұмыстарын тиіп қашып біз көрдік. Сондықтан бұл жаққа келетін болсаңыздар, 1000 рет ойланыңыздар. Жұрттар сіздерге көрсетіп жатқан әдемі видеоларға мына жақта пәлен тауып жатырмын, мына жақта түген тауып жатырмын дегенге сенбеңіздер. Бұл жақта сіздердің ақшаларыңыз тек қана жиналады. Үйдегідей оңды солды жұмсамайсыздар. Бұл жақта нақты цельмен келсеңіздер, сіздер нақты ақша жинап, лишний шығын жасамауға ғана тырысасыздар. Әйтпесе плюс-минус сол ақшаны табасыздар, елдегідей ақшаны табасыздар. Кімнің миы бар, кімнің басы жұмыс жасайды, мен ойлаймын Қазақстанда да бұл жақтан тауып жатқаннан көрі көбірек ақша табуға болады. Бұл жақтың плюсы плюс-минус 50 000 теңге, 60 000 теңге күніне тап. Бірақ та артыңа қойып жинасаң, әжептәуір ақша болады. Бұл жақта плюсы сол ғана деп ойлаймын. Себебі жиналған ақша ол көзге көрінеді, ал Қазақстанда да дәл сол 50-60 000 теңгені тапсаң, ол күнделікті шығынмен кеткеннен кейін ол білінбейді. Сосын тағы бір айта кететін нәрсе, бұл жақта сіздерді кәрістер, жұмысқа келген кезде сіздерді кәрістер алдамайды. Оны өзіміздің СНГ-дан келген адамдардың көбісі алдайды. Сол нәрсеге уже келгенім 2 ай болды, уже көзім жетіп жатыр. Бері қарай келетін шығындарыңызға оданша біраз ойланғандарыңыз дұрыс.